Сәлем, сәлем. Қайырлы түн, достар. Біз эфирімізді жалғастырамыз. Екінші бөлім. Динара ханыммен жұмыс жасап жатқан едім. Өшіп кетті, үзіліп қалды эфиріміз. Бірінші бөлімді көрген кісілер барсыздар ма? Бар болсаңыздар, әу деп қойыңыздар. Не түйдіңіздер? Динара ханым, егер бар болсаңыз, әу деп қойыңыз. Мен сізді эфирге шығарайық, жаңағыны бітірейік. Бітірейік енді, күйеуіңізбен қарым-қатынасты бітірейік. Бірінші күйеуіңізбен. Күйеуге жасайсыз ба дейді. Күйеуге дегеніңіз қалай? Түсінбедім. Динара, бар болсаңыз, әу деп қойыңыз. Мынаға. Мен бармын деп. Так. Мен аккаунтты ұмытып қалдым. Динара Шағбан деген ба? Или басқа ма? Бүгінгі эфиріміз ең ұзақ трансформация эфирі болып жатқан сияқты. Әдетте 30 минутта бітетін, бүгін 1.5 сағат болып жатыр. Түсінбей қалдық қой дейді. Ну вот, басынан бастап қосылмасаңыз түсінбей қаласыз, сондықтан басынан бастап көру керек. Мен Динара дейді. Жаңа кірген, е? Давайте қосайын сізді. Динара Ибрагимов, да? Ене мен келін мен қарым-қатынасы конфликтте жүрген кісілер. Эфир үзіліп. Бар болсаңыздар, әу деп қойыңыздар. Иә, үзіліп кетті. Окей, жалғастырайық, бітірейік енді. Кішкене қалды. Ұзақ болып кеткен сияқты. Динараның күйеуі? Динараның күйеуі барсыз ба? Динараның күйеуі. Сонымен Динараны ренжітемін деп сол әрекеттерді жасадыңыз ба? Или басқа ниетпен жасадыңыз ба? Сіздің іс әрекеттеріңіз не? Түпкі ниеті не болды? Даже өзім де түсінбеймін. Бірақ жаман болсын деп емес. Не болсын деп жасадыңыз? Жаман болсын деп емес. Менің ата-анам Динараны қабылдауы үшін. Ата-анаңыз Динараны қабылдау үшін Динараны түзетуге тырыстыңыз. Иә. Түзетуге тырыстым. Жақсы. Енді ата-анаңыз қабылдаса. Иә. Немесе не үшін қабылдағанын қаладыңыз? Екеуміз бақытты отбасы болу үшін. Бәрі жақсы болу үшін. Главное, ата-анам қабылдаса. Иә. Главное, ата-анам қабылдаса, бәрі жақсы болар еді. Осы ойыңызды Динараға айттыңыз ба? Жоқ. Айтпадым. Қазір айтасыз ба? Қазір айтқым келеді. Айтыңыз. Динара қасыңызда болса, не айтар едіңіз? Үндемей көніп жүре бергеніңде барлығы жақсы болар еді. Мамамның мінезін қабылдағаныңда
эми көнгөнүндө баар башкача болор эди. Экемиз ажыратпас эдик. Тагы эмне айтар эдим? Сол ата-анамды кабылдаганында осы үйге сыңып жакшы келин болор эди. Жақсы келін болып сынып кетер едім. Қалғанын екеуміз өзіміз шешер едік. Қалғанын мен сені қабылдайтын едім. Сол кезде мен сені қабылдайтын едім. Жақсы. Жақсы, бәрекелді. Енді бақытты отбасы болу үшін сен не істей аласың? Бақытты отбасы болу үшін ата-анамның да көңілінен шығуым керек. Одан кейін Динараның да көңілінен шығуым керек. Жақсы. Жақсы жұмыс істеп өзімді көрсетуім керек. Осы үйде өзімді көрсетуім керек. Сіз анаңыздың етегінен шықтыңыз ба? Жоқ. А не үшін шыға алмайсыз? Жоқ. Себебі мен уже сол соған үйреніп қалған, өйткені мен бұл үйде қалатын адаммын. Ата-анамның ақпатасын алуым керек. Ата-анам мені қиналып өсірді. Әсіресе анам қиналып өсірді. Сол үшін мен ата-анамның қалағанындай адам болуым керек. Әкеме қарағанда ата-анам өте жақсы адамдар. Нені қалайды? Кім болғанды қалайды? Кішкентай бала болғанды қалайды ма? Болашағы жарқын, өзінің ойы бар, өзінің сөзі бар, тұлға болған қалайды ма? Иә, ересек адам болғанды қалайды. Ересек, өзіммен өзім семьямды тарта алатын сондай ер азамат болғанын қалайды. Жақсы, рұқсат береміз бе өзімізге солай болуға? Иә, рұқсат беремін. Рұқсат бергенмін де. Жақсы. Енді етектен шығуға дайынсың ба? Етегінен уже шықпам. Шығып кеттім деп ойлаймын. Тамаша. Ну, бірақ бар бірде анама сеніп тұрамын. Қай жағынан? Қай жағынан болғанда анам мені қатты жақсы көреді. Жалғыз ұл болғаным үшін сол үшін де мен ол кісіге арқа сүйетін сияқтымын. Мені жақсы көрген үшін де. Мен сенетін сияқтымын ол кісіге. Бірінші болып сол кісіге сенемін. Ешкімге алмастырмаймын. Ешкімге алмастырмаймын, даже мен Динараға да алмастырмаймын ол кісіні. А зачем алмастырып Динараға? Динара ол сенің анаң бола алмайды ғой. Ол сенің әйелің ғой, қатының ғой. Ну, болған. Бірақ мен ажырасатын кезде Динараны таңдамағам, ата-анамды таңдағам. Сол үшін Динараны қатты көңілім қалмаса да, жақсы көріп тұрсам да, ата-анам үшін ажырасқам. Сол үшін алмастырамын. Ата-анам үшін үйлендің ба? Өзің үшін үйлендің ба? Өзім үшін үйлендім.
жақсы көрдім. Бірақ себебі атана үшін жастым. Иә. Себебі ол өте жас болды. Пак қыз болды, сол үшін үйлен. Сол үшін жақсы көрдім. Қалай айтсам болады? Қатты қызғанып, қызғаныштан үйлендім. Ерте үйлендім оған, қатты қызғаныштан. Қандай сабақ алдың? Қандай сабақ алғанда, қайтып сол кездер келсе, бәрін басынан бастайтын едім, түзететін едім. Ешқашан ажыраспауға тырысып, тырысар едім ешқашан ажыраспауға. Қалай тырысатын едің? Не істейтін едің? Қандай амал жасайтын едің? Сынаның да көңіліне қарап, оның да қалауларын орындайтын едім. Семьямды өзімнің жауапкершілік алып, сол кезде семьямды тартар едім. Әкешеме сенбейтін едім, өзіме сенетін едім. Барлығын өзім жауапкершілігіме алып, ата-анамды да, отбасымды да 50-50 ұстайтын едім. Екі жақты да. Енді сол өкінішті мүмкіндікке айналдыру үшін қазір не істей аласың? Қазір мүмкіндікке айналдыру үшін. Ол қалай? Сыналмай қалдым. Енді өкініш тұр ғой, енді істер едім, бітер едім деп. Енді сол өкінішті мүмкіндікке айналдыру үшін қандай амал жасайсың бүгіннен бастап? Балаларымды тастамайтын едім, әйелімді тастамайтын едім. Сол жауапкершілік алатын едім, семьяға деген кезінде жауапкершілік алған жоқпын. Не болса ол болсын, ата-анам шешеді деп қойдым. Да, бұл сенің өмірің ғой, иә? Иә, Динараға қатты қатал болған кездерім де болды, жаным ашмаған кездер де болды. Бірақ олай жасамас едім қазір. Балаларымды жетім қылмас едім. Жақсы. Мен оны... Енді балаларым тірі жетім болмайды. Иә? Тірі жетім болмау үшін. Ау? Қазір не істей аласың? Балаларым тірі жетім болмау үшін не істей аласың қазір? Балалар тірі жетім болмас үшін әке болуға дайындалатын едім. Әке болуды ол кезде сезініп көрген жоқпын. Сезіне алмадым толық. Жауапкершілік балдарыма да алған жоқпын. Жауапкершілік мүлдем алған жоқпын. Бала болдыңыз. 21 жаста болдым үйленген кезде. Иә. Өзіңіз бала болдыңыз. Иә. Тамаша. Окей. Енді әке жауапкершілігін қабылдайсыз ба? Әкелік жауапкершілікті шынында айтсам, әлі де толық қабылдамағам, бірақ қабылдау оған не істеймін? Толық қабылдау үшін не істеу керек? Тек әрекет ету керек, жұмыс істеу керек, және оларды асырау керек. Мен міндетім сол. Жақсы. Қабылдайсың ба? Иә. Иә. Осы міндетті. Иә. Деп қабылдайсың. Молодец. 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 Ризасың ба осындай сабақ үйреткеніне? Динараға, ата-анаңа, балаларыңа? Риза болмасқа амал жоқ па? Өкінгенмен пайда жоқ. Оқиға болмағанда, мұндайға болмағанда, сен сезінбейтін едің. Қалай? Егер мұндай оқиға болмағанда, сен жауапкершілікті сезінбейтін едің. Иә. Тамаша, супер. Бұл оқиға маған өзіме жауапкершілік алуды үйретті. Жауапкершілік. Иә. Тамаша. Сосын біреулер де ойлау керек екенін үйретті. Өзіңді ғана емес. Тамаша. Тамаша, супер. Окей. Егер Динара қасыңда болса, қазір не айтар едің?
Кандай айтылмаган сезимдерим болсо, кандай айтылмаган ойлорум болсо. Кырсканымды кой деп айтар эдим. Мен башкарма меган айыл бол деп айтар эдим. Сосын катта ашуланбаш деп айтар эдим. Жакшы. Катта ашуланба и менин айтканым менен жүрүп турасың деп айтар эдим. Калай дейсиң, бул сөздөрдү азыр эстеп атырмынбы, Динара? Сезип атырмынбы? Я, сезеди, я, сезеди. Жакшы. Окей. Рахмет, Динаранын күйөө. Азыр мен иштеген кезде сиз кайтадан өзүңүздүн казыркы убактагы Динарага айналасыз. Көзүңүз жумуңуз, терең дем алыңыз. Бир өзүңүз элестетиңиз, Динараны элестетиңиз. Дал азыркы күндөгү ошо жагдайдагы. Эки Динаранын даусун, сөздөрүн элестетемиз, эске түшүрөбүз. Үш. Сіз Динарас. Қош келдіңіз. Қалайсыз, Динара? Жаман екен. Біреудің позициясына кіру қиын екен. Басым қысылып кетті, қатты ауырып кетті басым. Ну вот. Сіз қазір өзіңіздің бірінші күйеуіңіздің позициясында болдыңыз. Мен жайды түсіндіңіз, ниетін түсіндіңіз. Енді қандай жаңа қорытынға келдіңіз? Тоқ, оған да жеңіл болмағанын, оған да қиын болғанын түсіндіңіз. Екі оттың арасында жүрген. Давно түсінгем оны негізі. Просто не принимала. Енді қандай сезімдесіз? Қандай ойдасыз? На басым деген ауырып тұр, прям мына жерлерім қатты ауырып кетті. И осы жерде бір ауырып бір нәрсе тұрды да. Айтсам болады, жаңағы позициясынан қиналып кеттім ше, шыны керек. Оның роліне кіріп, оның мінезіне кіріп, ол сияқты сөйлеу қиын болды. Қаттығым болды. Иә. Себеп кезінде ол маған осылай айтатын еді, осындай болмаш, осындай болмаш деп айтатын еді маған. И мен оны қабылдай алмаған сияқтым да, олай айтқан сөздерін. Иә. Давайте енді тексеріп көрейік. Көзіңіз, күйеуіңіз елестетіңіз. Жақындаңыз. Жақындадыңыз. Қандай сезім болады? Не сезініп отырсыз? Қандай ой келіп отыр? Күліп барып, мойнына асылып, құшақтағым келіп отыр. Күліп барып, құшақтаңыз, мойнына асылып. О, мен көп құшақтайдым, солай құшақтағым келіп отыр. Еркелегім келіп отыр. Ешқандай нәрсеге үндемейтін еді. Сол мінезін қайтадан көргім келіп отыр. Көріп тұрса да, мен неге солай болатын болса, болашақта, иншалла. Мүмкін сол бірінші күйеуіңіз, мүмкін кейін басқа ер адаммен. Сіз бақытты Динара болу үшін не істейсіз? Бәрін айтса бірін айт дейді ғой. Еркек адамға бағыну керек екенін түсініп жеткен болса. Мойынсыну керек. Мойынсыну керек. Мойынсыну керек. Сол кезде бәрі жақсы болады. Ну, ал еркекке бірақ әйел мойынсыну үшін не істеу керек?
Айенде жауап кершілік алу керек. Қандай? Оны жүректен сыйлау керек. Жүректен оны ол басқа жақта болса да қабылдап, жақсы қасиеті болса да, жаман қасиеті болса да, Алан қосқан адамы деп Алла разылығы үшін қабылдау керек. Адамның разылығын ала алмайды екен еш уақытта. Мен бұрын адамның разылығын іздеген екем. Алан разылығы үшін жақсы көруім керек и ер адам ретінде сыйлауым керек. Молодец. Қасында болмаса да ойша сыйлауым керек даже. Енді осы жаңа ойды, жаңа түйінді мойындап қазір қабылдайсыз ба? Қабылдаймын, иә. Одан сайын тереңірек сезініп мойындап. Но бірақ тамаша. Өзімнің қалауларымды да айтқым келеді. Пожалуйста. Өзімнің айтыңыз. Қалауларым. Айтыңыз. Иә. Жақсы. Полностью жаңағыдай мен ондай істемеймін, бағынып кете алмаймын мен біреуге. Полностью. Но бірақтан полностью кімге бағына аласыз онда? Полностью мен даже өзіме де бағына алмаймын негізі. Не кімге бағынасың онда? Білмеймін енді бір. Ол өзімді басқара алмай қаламын да. Еркектен де жоғары нәрсе. Бар ғой. Әрине. Аллаға бағыну керек. Ну, Аллаға полностью бағына аласыз ба? Аллаға полностью бағынам, қатты қорқам. Аллаға бағыну дегенді Аллаһтың жаратқан адамдарына қиянат жасамау керек и олардың көңілін ауыртпау керек. Барынша соған тырысам. Алладан қорқу дегенді солай қабылдаймын. Адамдарға жамандық жасамай, дежбі менен кіна кетпесе, әділдікті қолдаймын. Соны нәрсе қолдаймын. Яғни өзіңе де өзіңе де әділ болу. Иә, өзіңе де әділетсіздікті көрдім ба, мен уже шыдай алмаймын әділетсіздікке. Енді өзіңізге әділет істеуіңіз керек. Маған төніп тұрған қиын мінезімді жақсы мінезге айналдыруым керек негізі. Сол мінездермен күресуім керек. Ол үшін Алланы көп еске алған кезде мінезім кәдімгідей басылады мен. Қалай еске аласыз? Бүгіннен бастап. Білмеймін, өзімнің өзімнің. 30 күн бойы еске алу бір амалды бекітсеңіз бүгіннен бастап. Аффирмация айтасыз. Алладан Истихфар айтасыз ба? Истихфар айтамын көбінесе. Түсте, таңертең истихфар айтамын, түнде жатарда айтамын, күндіз есімнен шығып кетеді көбінесе, есіме түскенде ғана айтып қоямын. Көркем есімдерін есіме түскенше айтамын. Сосын Калиманы айтамын көбінесе, сосын пайғамбарымызға көбінесе салауат айтамын. Вот осылай еске аламын. Сол кезде жүрегім тынышталып, бір проблемалардан арылып қаламын. Ойлағым келмей қалады ештеңе. Енді сіз ары қарай бақытты Динара болу үшін қандай ой ойлауыңыз керек? Истихфар айтқан кезде. Мен алдымен өзімді кешіруім керек. Өзімді кешіріп, қателіктерімді де кешіруім керек. Себебі ол мінездерді маған Алла берді ғой. Қырсықтықты, менмендікті маған Алла берді. Бірақ мен оны жақсы жаққа пайдалануым керек. Қырсықтықты. Например, жақсы жетістікке жету үшін жаңағыдай қырсығып жұмыс деп деген сияқты адамдарға көрсетпей, наоборот, өзімде дамыту керек жақсы жағынан. Солай не қылуым керек, жөндеуім керек мінезімді. Соны жасайсыз 30 күн бойы. 30 күн
Ой, жасауға тұрсам, я. Жасап та жүрмін негізі. Молодец. Әндіне қоя салам. Есебін күтеміз. Сторисге салып отырмыз. Жарайды. Мені бейдеп. Я. Бүгін неше? 16-сы ма? Келесі айдың 16-сына дейін. Қандай өзгеріс болатынын көрейік. Қандай нәтижеге қол жеткізесіз. Жаңа сұрағыңыз қандай еді? Өзгеріс па? Аллаһтың разылығы үшін өзгеріс жасауым керек па? Иә. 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 Аллаһтың разылығы үшін өзгеріс. Жарайды. Дәл қазір не істейсіз енді? Бүгінгі сабағымызды бекіту үшін не жасаңыз келіп тұр? Мен не жасағым келіп тұрғанда негізі өзімнің нелерім көп. Дәл бүгін қазір ұйқыға дейін өзіңізге қандай бір жақсы ұнайтын сыйлық жасайсыз? Өзіме сыйлық эмоциональный ма или қалай? Любой. Мысалы шоколад, мороженое или кофе или чай. А. Компит или билеу, қазір музыканы қойып. Или балаларды құшақтау, сүйу, жақсы жылы сөз айту, или жылы ваннаға бару деген секілді. Балаларымды құшақтау қатты қысып, олардың энергетикасын сезіну. Балаларымды құшақтау, ұйықтау. Молодец, молодец. Енді соңғы нәрсе не айтқыңыз келеді? Бүгінгі эфир жайлы, сабақ жайлы, трансформация жайлы и көрермендерге. Бір минут. Мен айтқым келетіні, қандай жағдай болса да, адамдар бір-біріне көп ренжиіп, қапа болады, соны жүрекке түсірмеу керек екен. Жүрекке түсіріп, өзіне қатты жүрегіне жақын алмау керек екен. Жеңіл қабылдау керек екен. Бұл да өтеп кетеді, деп жаңағыдай. Бұл адам да бекерден-бекер өміріме келген жоқ. Маған бір нәрсе үйрету үшін Аллаһ маған жіберді деп, әсіресе қыз-келіншектерге айтарым, қыз-келіншектер өте қатты өкпелегіш болады, жүрегіне қатты жақын алады көп нәрсені. Өмірге жеңіл жаңағыдай, жеңіл көзқарас, болезненно қабылдамау керек та көп нәрсені, болезненно қабылдамау керек екен. Неге? Өйткені ол ішкі органдардың барлығын жаңағыдай ауыртады. Кейін. Иә, зардап шегеді. Сосын әйел адам еркекке айналмасыншы еш уақытта. Әйел болып, нәзік болып, жауапкершілікті ала бермей, жауапкершілікті ер адамға беріп, просто бала тәрбиелеп, үйде жұмыс істемесе де бала тәрбиелеп отырсын болды. Негізі соны айтам. Даже машина айдағысы келіп атса да, прям еркек сияқты машина айдап, көшеде былай жүріп жүрген. Тоқтай деп. Иә. Олай жүрмек та қойсын. Иә, себебі әйел адам өзінің табиғатын жоғалтты. Ер адам жауапкершілігін алған кезде. Әйел адам өзінің табиғатымен болсын деп атсыз ғой. Әйелдерге үндеу тастап атсыз ғой. Иә. Иә, бір терең ойланып, күнде өзіне есеп беру керек. Сосын балаларын жаңағыдай, мен бала кезімдегідей, жақсы оқы деп барлық құбықтарға беріп тастап, оны қинап, олай оқытпай қойсын деп айталамын. Иә, балалық шақтан 100% айталамыз. Молодец. Иә, балалық шақтан. Ешқашан балдарын ұрмасын. Махаббат, мейір, махаббат беру керек дейсіз ғой. Махаббат мейірім берсінші әлемге, күйеуіне, балаларына. Иә, ол үшін курсқа қатысу керек дейсіз ғой. Ау. Курс. Енді бір жақтан үйреніп келдім. Курстың көп курсқа қатыстым. Мен сіздің курсыңызға қатысқым келеді да, бірақ түйсікпен байланысқа шығу дегенді еш түсіне алмаймын. Соны қалай түсінесіз? Түсіне алмай жүргем. Иә. Жақсы, Динара ханым. Иә. Бірақ ана
Аллаға тапсыру деген сөзің бар еді ғой? Иә, иә. Сол маған қатты өтті. Аллаға тапсырасың дегенді бір видеороликіңіз бар ғой? Бар адамдар, қандай адам болса да, вот осы қатты өткен маған. Яса. Мен қарым, қазір қалай не сезініп отырсыз? Не сезім? Қазір мен бір күлгім келеді. Күшті бір жақсы сезім. Значит, біз өзіміздің діттеген нәтижеге қол жеткіздік. Басымызға тұрмақтық. Я. Окей. Сәл басым ауырған басым. Бүгін ұйықтап тұрғаннан кейін, міндетті түрде ертең дайректке жазыңыз, кері байланыс жасаңыз. Қалай ұйықтадыңыз, қалай болды? Окей. Не өзгеріс болып жатыр деп 2-3 күннен кейін де бір кері байланыс жасап қойыңыз. Жақсы, сау болыңыз. Жарайды. Жақсы, сау болыңыз. Рахмет көп-көп. Ас болсын. Шымкентке қашан келесіз? Шымкентке 30-31 боламын. 31-і тренинг, 30-ы жеке қабылдау. Алла разы болсын. Құдайға шүкір бітірдік. Орта жолда қалдырып кетуге болады еді. Жаңа эфир өзіліп кеткен кезде. Бірақ жеке өз басым бастағаныңызды соңына дейін бітірген дұрыс. Бастағаныңызды соңына дейін жеткізген дұрыс. Мінекей, құдайға шүкір соңына дейін жеткіздік. Былай қарап отырсақ, 5-ші сыныпта басылған дүние ғой. 5-ші сыныпта басылған дүние. Өз-өзін кінәлай бастаған. И сол өз-өзін кінәлау әйелмен байланысты болып тұр, әпкесімен байланысты болып тұр. Бұл өз-өзін кінәлау сезімі өсіп, енесіне келістірді да. И енесі бұны кінәлай береді. Көрдіңіздер ма? Біздің дәл қазіргі проблемаларымыздың 80-90% бұл жасқа пайда болады негізінде. Сол балабақша, мектеп кезеңдерінде, одан кейін университет. Оған дейін тіпті анасының құрсағында да пайда болуы мүмкін. Вот. Сондықтан сондай негативті блоктарды анықтап, сондай негативті блоктарды шешкеніңіз келсе, онда мен сіздерді тренингке шақырам. Трансформация деген тренинг бар менде. Сол трансформация тренингте мен сіздерге үйретемін. Қалай сол іштегі блокты анықтап, дәл қазіргі болатқан проблемалар бар ғой, ауру бар, иә, тоже проблема. Ақшамен проблема бар. Қарым-қатынаспен проблема бар. Күйеуіңмен, енеңмен, келініңмен, балаңмен деген секілді. Оның артында өткен шақта бір оқиғалар жатыр. Сол оқиғаларды реттемейінше, мына проблема айналып қайттан шыға береді алдымен. Вот. Сол проблемаларды оңай, жеңіл, тиімді жолмен шешетін супер тренинг бар. Трансформация деп аталады. Осы трансформация тренингінде үйренеміз. Бір күн бойы, кәдімгідей соның ішіне кіреміз, зерттейміз, ашамыз. И шарт-шұрт етіп трансформациялаймыз, құдай қаласа. Иншалла, 23-ші. Просто скриншот жасап алыңыздар, мен сіздерге көрсетіп қояйын. Міне. Алматы қаласында 23-ші қазанда өтеді. Онлайн қатысуға болады бұл трансформация тренингіне. Динара ханыма жазыңыздар. Шымкент 31-ші қазанда, жексенбі күні. Қызылорда 7-ші қараша, Ақтау 21-ші қараша, Астана 28-ші қарашада болады. Баса қала бойынша, Шымкент, Қызылорда, Ақтау, Астана қалалар бойынша, Кәмшат ханыма жазасыздар, WhatsApp-қа жазсаңыздар, толық ақпарат жіберетін боламыз. Иншалла, келесі сабақтарда кездескенше сау саламатты болыңыздар. Айтпақшы, егер осы жан әлемді тереңірек зерттегіңіз келсе, тереңірек үңілгіңіз келсе, әртүрлі техникаларды, медитацияларды үйренгіңіз келсе, онда менде 4
4 aylık kurs var. Ocakta biz terең зерттейміз. Өз өзіңе психолог бол деп аталатын 4 айлық курс бар. Сол курсқа тіркелсеңіз болады. Ол менің осы Instagram профиль шапкамда сілтеме тұр. Сол сілтемеге кірсеңіз толық ақпарат аласыздар. Осымен бүгінгі сабағымыз тәмам. Қатысушылардың бәріне рахмет. Егер ене болсаңыз, немесе келін болсаңыз, осы эфирді қайталап көріңіз міндетті түрде. Кімнің басы ауырады, бас ауыратын таныстарыңыз, туыстарыңыз болса, ене болып жүрген, келін болып жүрген, таныс туыстарыңыз, құрбы құрдастарыңыз болса, осы бүгінгі видеоны жіберіңіз. Жіберіңіз міндетті түрде. Енесімен или келінімен конфликт болып жүрген адамдар болса, жіберіңіз. Көрсін. Мүмкін трансформация жасап параллельді и конфликтті шешеді. Құдай қаласа. Бүгінгі эфирде біз әр ене болып көрдік, келін де болып көрдік, екі оттың арасында жүрген ұлы ретінде де көрдік. Вот. Менің ойымша көп адамдарға бұл үлкен сабақ болды и болашақта пайдалы жеміс береді деп ойлаймын. Қайырлы түн жандарым. Атырау әзірге жоқ. Қай жерде Шымкентте? Шымкентте бізде достық қонақ үйінде болады. Жақсы, сау болыңыз.